Түсем деп мен дөнердің арнасына, өлеңнің ертеп міндім жорғасына. Ел ордада аламан болады деп, жырымды алып шығып ем жолғасыға. Күнделіктің сыртынан көріп өскен бәйтеректің кеп қалдым дәл қасына. Армысың азаттықтың астанасы, қазақтың бақ боп біткен өр басына. Бұхар мен мәшһүр бабам кешек өткен, адал болған алаш пен алласына. Естайға ес білгелі еліктедім, серілердің айналған жолдасына. Сұлтан Махмұд қазаққа күн болып ет, қараңғы аспан кетсін деп мәңгі ашыла. Қар өлеңнің тарихы куәмес пе, Исадан асқан ақын болмасына. Қаныш пен әлкейлердің еңбектерін түген десем жырларымын таңдасыра. Ал ендеше ағайын қиқу бергін, осынау дүлдүлдердің жалғасына. Арыстардың ұрпағы келді ағайын, Арыстан Гумилевтің ордасына. Жақсы еді биіктерге жол құралсақ, өлеңді бүгін жұртқа жаудыр алсақ. 30 жылда отауы биік ел боп, Орысшаның ошағын сөндір алсақ. Бабалар төккен қанның ақталғаны, басымызға бақ құсын қондыр алсақ. Айтыстай ар дөнерді асқақ қылып, жанарып жана ел боп жаңғыр алсақ. Алтындай азаттықтың арқасы ғой, қоладан қолымызға домбыр алсақ. Намысың келген сәтте қайра бұлдар, ішінде жүйрігің бар, тайлағың бар. Алмаған айғанымдай қыз жолықты, мұндайда айтар ішкі байламым бар. Өткенде керекуде айтыс қыбек, дегендей біздің елде тойлауыл бар. Сол айтыста астаналық айғаным мен айтысып қылығына тойғаным бар. Шығыстың айғанымы кепті бүгін, амалым біліп отқан айланың бар. Қыз дегенің бір бөлек ғылым еді, бұл ғылымды зерттеген қайғалым бар. Бір жан мен ахандардан қалған із ғой, біз емес салттан бекем тайған ұлдар. Ал ендеше басталды қызық айтыс, ағайын назар бөліп жайланыңдар. Айтыстағы айымды оңнан қылдау, ай сайын жұп боқ беліп айғанымдар. Айызын қандырайын мұнда келдің, алдыңа ақ сәлемін алып келдім, заңғарзайсан айварлы соңға келдің. Құнанбай заманында болыс болып жиынын жалпағерге құрған елдің. Тарбағатай тау бар төскейімде толағай тау көтеріп тұрған елмін. Ей, қарсы алдыңда жайқалсын қызғалдағы, қошеметіне бөленіп қырдақ елдің. Мекен алталы шауызыма қарар мекен.
Айғаным жұпталғанда Мейіржан мен Батыстың мақамына салар мекен. Ерке қызың келгенде қарсы алдыңа еселдегі еселе ламан бекен. Керек өлік кер құла кемел бой, Мейіржанда бір жандай середі ғой. Қараңдаршы Құдайдың құдіретін тілек еткен қабыл боп жеңеді ғой. Арамызды ұзатпай бұл балаға ханымдарды жұп қылып береді ғой. Айғаным арай сайын жұпталса да, дей көрмек назданып шын көнеді ғой. Бұл Құдайдың белгісі қалқа бала қос сұлуды қосайға теңеді ғой. Екі рет соққа алып, айналайын сабаңа екі рет түстегені ғой. Жігіттің барайласа амал екен, сезімің самай сипар самал екен. Айғаным атакасын жасағанда бұл бала қандай айла табады екен. Қайсысы болса дағы бәрібір ғой, Айғаным деген атқа адал екен. Сөз айтып сахнада жаман-жаман, жау көре қоймас бүгін адам-дадам. Бір ай қос айғаным жолықса белгі дейсің, ол едім бағытымды бағамдаған. Ол рас өлеңдерің қауіп деген, тармағыңа қарасам тарамдаған. Қызбен айтыс дегенің қиын нәрсе, жаулайтын бойың менен санаңдалан. Қызды женді дегенің ұят болады, жеңіліп қалды деген одан жаман. Ей. Жақсыларды бұл өмір іріктейді, тәуелсіздік деп тарттық тұнық күйді. Егемендік алғалы 33 жыл, шіркін ай уақыт қалай жүйіткейді. Алла қала басарымыз талай асу, мұнарамыз болса да биік мейлі. Қанша уақыт өтсе де боздақтарды біздің халық әлі күн ұлық дейді. Қазақ үшін жан берген алыптаулар, қазақ барда қашанда биік дейді. Ай. Қазылар берген кезде жұпта бару, тақымды керек шығар нықтап алу. Айғаным ару келсе болады ма, серіге сұлулыққа сұқтан алу. Әдеп біліп әдемі сөз бастасам, көңілімді болса екен ұққан ару. Жан жағымның барлығын жарық қылып, шығыстан күнмен бірге шыққан ару. Ей. Сынығы сендей болсын әр асылдың, аруы деп көрсетер алашымның.
аяулы ару келіп жанымызға аяқ асты қобалжып аласұрдым. Дәл сендей сұлулықты суреттеуге жете бермес кез келген санасылдың. Айғанымдай аруды жұпқып берсе, белгісіз шығар бәлкім жарасымның. Қола домбыра менен бір қақ бетіп, қолын ұзартпаймын ба анашымның, ай-ей-ей-ей. Жану керек, сұлу көрсе есінен тану керек. Әй, құр қол кеп қыздың қолын сұрай бермей, қыз көңілін қулықпен табу керек. Құшағыңа құшақ гүл қысып алып, қыздың да ықыласын алу керек. Ей, қарағым, қол ұзатпас бұрын бірінші үлкендердің батасын алу керек. Әкелер бір-бірімен төс қағысып, иығына шапанды жабу керек. Жеңгелер тәтті шайдың қамын ойлап, аналар бірін-бірі тану керек. Қарағым, мені алып кетпек болсаң, әкемнің көңіліне жағу керек. Әкемнің көңіліне жағам десең, Зайсанға меніменен бару керек. Ей, Зайсанға бұл баланы ертіп барып, мал бақтырып жұмысқа салу керек. Жомарттық танытпасаң өреңесін, сый берсең сияпатқа кенелесің. Шығыстың шұғыла қызын ертіп барып, кеңейтпек керек өдің керегесін. Айғаным екеуміздің біреуіміз айтысқа апшығайық бөлегесім. Ей, бұрымды айғанымға шолпы тақсаң, бүгінгі айғанымға не бересің? Жаныма айғаным қыз кеп тұрсың ба? Жауап бермей мейіржан көп тұрсың ба? Мал бақтырам дейсің бе? Зайсан жақта осылай мына қызың шеп құрсың ба? Қалын малға атаған сол малымды өзіме бақтырайын деп тұрсың ба? Ей-ей-ей. Еледік біз ежелден данық көрген, азаттық тарихына жарық берген. Тамбалап бір кетейін өткенімді, тарихымды ұл едім танып көрген. Жомарттықпен еледік жаһан танып, жаратқан өшпей тұғын даңқ берген. Салты бар сақпен құндан сарғыт болып, дәстүрі алтын тонмен дәріптелген. Елорда елдігімнің еңсесіндей, азаттықтай орның бар алып төрден. Жүрегісің Астана алталаштың, жазылған тарихта алтын әріптермен. Ай-ей-ей-ей. Бұл фәни пенделерге ертегеді,
ерлер әркез ел үшін тер төгеді. Азаттық деп от кешіп, су өткерген боздақтардың ғұмыры келтемеді. Ел бағы үшін туылған көберлердің егемендік жолында ер төледі. Айтыс деген бір алып кеме болса, халық сол бір кеменің желкенеді. Ағайын қиқуыңмен қолдап отыр, аламанда ақынға ең керегі. Айғаным ал ендеше, сен де аман бол. Көңілің шіркін қандай көркем еді. Ел аман жұрт тыныш боп, ел аман жұрт тыныш боп, аман жүрсін егемен еліміздің еркелері. Ой, тамаша. Айғаным, бір шумақ қана қайда ғой, айтысты дәмді жерден аяқтайық сосын. Ей, теңізден сөз бар жан тізіп өтем, сүбелісте саумалдай сүзіп өтем. Ей, қауқарыма қарамай шабар кезде қарсыластың қарасын бұзып өтем. Ей, айтыстың енді қызып келгенінде, бұның кеп қоштасар қызық екен. Кер марал мен кер құланы көкте құдай кез қылып, аламанда жарсақының додаларын тез қылып, астананың суығы да жаным дәптен қардау, қойыңдаршы көңіліңнің жылуын бір сездіріп. Бабалардың жолын қуып өтіп жатыр балшағым, кәусәріңді аңсар елім сөзбен қалай таусамын. Ақын қызға қолыңды соқ кәнекей, ықыласын ел жұртымның аңсадым ау аңсадым. Тарихыңды кетер болсаң 90 толғау тас балай, ғажабыңды ғазаленмен жеткізермін басқалай. Қоштасарда ақындарың әндетеді әдетте, осыменен тоқтатайын шаманырым бастамай. Ақындарың қоштасарда әндетеді әдетте, осыменен тоқтатайын шаманырым бастамай. Рахмет, тамаша, әдемі айтыс болды. Айтыста жылы жарқын пейіл көптей, өлеңді қалай кетем сейілдетпей. Айтысты ерте кеттің қоштасып деп жатырсың, қалмасын өлеңімнен түйін жетпей. Ертерек қоштасқаным сахнада, пәрмені ғой ағамның мейірбектей. Үш кезек айтыстыңдар, еріктеріңе жібердік. Қазылар бағаларын дайындай берсін.